Сейсенбі күні президент солтүстік Қазақстан облысына барды. Егістік басындағы әңгіме кезінде қозғалған мәселенің бірі субсидия. Қасым Жомарт Тоқаев ауыл шаруашылығы тауарларын өндіретіндерге қолдау көрсетілетті. Көптің көкейінде жүрген сұрақтың жауабы осы. Жалпы субсидия десе шаруалардың көңілі алаң. Жәрдемнің бұл түрі жоқ болса бір сәрі бар, алайда бар дүние бәріне бірдей қол жетімді емес. Дәл осы жерде мемлекет жыл сайын шаруаларға 350 миллиард теңге субсидия бөлетінін айтуымыз керек. Алпауыттардың мұртын балта шаппайды, олардың ұпайы түгел. Мәселе шағындардың шығынымен байланысты болып тұр. Сондықтан да мемлекет басшысы жолдауда ең әуелі рәсімдеу тәртібі түсінікті әрі ашық болсын деді. Содан соң шағын және орта шаруашылықтар үшін субсидия толығымен қол жетімді болуы керек деген нақты тапсырма берді. Қазір өңделген өнімнің оның ішінде ұнның экспорты төмендеп кеткен. Жыл сайын 8%-ке азайып жатыр деген әңгімені арагідық құлағымыз шалатын. Оның үстіне бұған пандемияда өз әсерін тигізді. Бірақ бренд қайналған Қазақстандық ұнға сұраныс жоғары. Экспорт бойынша Түркиядан кейін екінші орындамыз. Кезінде бізде көшті бастағанбыз, бірақ дәл қазір айтпағым бұл емес. Бүгінгі күні отандық өнім әдеттегідей Ауғанстан, Өзбекстан, Тәжікстан, Қырғызстан, Қытай мен Түркіменстан сияқты мемлекеттерге тасымалданады. Алайда онымен қоса бидайымызды да сатып алып, оны өңдеп, саудалап жатқандар бар. Мәселен, Өзбекстан. Бәсеке бұрыннан күштет, қазір тіпті күшейді. Солтүстік қазақстандық шаруалармен кездесуде президент ұн шығаратын кәсіпкерлер үшін субсидия механизмін қайта іске қосуымыз керек деді. Егін орағымен тұспа-тұс келген сапар кезінде тағы қандай мәселелер қауыз алды. Шынар Асанқызы тарқатып айтады. Қамбасынан астық арылмайтын бір аймақ болса, ол солтүстік Қазақстан. Ел астығының 1/3-ін осы өңір өсіреді. Биыл 4 миллион гектардан астам жерге егін салыпты. Бірақ теріскейде диқаншылықтың бір кем тұсы бар. Ауа райы құбылмалы болған соң тәуекел де жоғары. Биылғы жаз солтүстік қазақстандық шаруаларға аса жайлы бола қойған жоқ. Өйткені жаз бойы жаңбыр жаумады, оның үстіне күннің шамадан тыс ыстық болуы астықты тым күйдіріп жіберді. Сондықтан жергілікті шаруалар биылғы өнім былтырғымен салыстырғанда әжептәуір аз болады деп уайымдап отыр. 35 жылдан бері комбайн жүргізетін Бауыржан Төлебаев биылғыдай қуаңшылық 15 жылда бір қайталанып тұрады дейді. Әдетте егінге орақты 42-тің басында салатын, биыл бұл жұмыс ерте басталды. Күз келмей жатып астықтың жартысынан астамын орып үлгерген. Өнімді төкпей шашпай жиып алу үшін алқапта 8 мыңнан аса техника жүр. Жаздың ыстық болған аздай, күзгелек күн райы күрт бұзылды. Шаруалар енді жаңбырдың астында қалмаудың амалын жасап жатыр. Таңертең шығамыз, ертерек таңертең шыққанда шық дейтін пәле бар. Кішкене тұрамыз, пока агроном рұқсатынсыз. Сосын кешке таман жүреміз сағат 8-9-ға дейін. Тоже кешке таман шықтысы бөжу, ол шықтысы патер көп болады. Диқандарды арық сөйлеп семіз шыққанды жөн көреме әйтеуір бил гектарына 10-11 центнерден алсақ соның өзі қанағат дейді. Былтыр бұл көрсеткіш екі есе көп болған екен. Биыл уборканы бастағаннан кейін міне бірінші піскен жаңағы бидайдың алып атқанымыз 10 центнер ғана болды. Былтыр осы кезде уборканың басында біз 25 центнер алып атқанбыз. Планымыз өзгеріп кетті. Биылғы жаз жалпыға жайсыз болға алтыр. Астық бітік шықпаған соң шаруа қоралықтары жемшөптенде таршылық көрері анық. Бірақ облыс билігі мал азығын молынан жинап жатыр. Аймақтан артылғаны өзге өңірдегі тарыққан жұртқа жөнелтіледі. Мынау Маңғыстау облысы бойынша бізде облысты өткен жылы меморандум бекітілді. Біздің жақтан 10 мың тоннандай беруге біз дайынбыз. Қазіргі күнде сол дайындықты жасап, алдымыздағы осы аптаның соңына қарай сол жақтан операторлар келеді, солармен шартқа тұрамыз. Астықтың шығымын шаруалардың қал жағдайын білуге ыңғайлы кезең қазір. Сондықтан ұшақтан түскен бойда президент алдымен астық алқабына келді. Шаруалардың қал жағдайын сұрады. Дән дақылдар, майлы дақылдардың бір гектарынан алатын өнімді арттыру үшін жаңа технологиялар, жаңа техникалар алып отырмыз. Оның көбі сол 2005-2009 жылдарға алынған. Қарағанда оның өзіне бір кемне 15-16 жыл өтіп кетіпті. Сондықтан қазір бізге техникаларды обновлять ету керек. Банктің процентный ставкасын сол 2-3% дейін жеткізсе жақсы болар еді. Өйткені техниканы обновлять етіп, бұл мынау өнімдерін көбейтуге біздің сондай жағдайымыз бар. Шын мәнінде ауыл шаруашылығына озық техника керек. Үкімет тарапынан диқандарға осы озық техникамен жабдықталу керек, қамтамасыз ету керек. Осындай техника болмаса біздің ауыл шаруашылығы дамымайды. Бұл анық. Сондықтан үкімет мен тапсырмам бойынша өзінің саясатын жалғастырады.
Шаруа біткеннің бәрін алаңдататын бір мәселе бар. Ол мемлекеттен бөлінетін субсидия. Соңғы 5 жылда агроөнеркәсіп саласына 2 триллион теңге субсидия бөлінген екен. Бірақ бұл қаржы көбіне ұстағанның қолында, жегеннің аузында кетіп жатады. Саладағы сыбайластыққа қатысты қозғалған қылмыстық істердің жартысынан көбі осы субсидияны талан-таражға салғандарға қатысты. Өкінішке қарай, бұл салада бір жағынан жемқорлықта, ең үлкен бір жағынан сол мемлекет бюджеттен бөлінетін ақша сол кәсіпкерлерге дейін, яғни диқандарға шейін кейбір кезде жетпейді. Біз бұл мәселені бұрыннан көтеріп келеатырмыз, және де биылғы жылы жұт болғаннан кейін, су тапшылығы болғаннан кейін малмен айналысатын кәсіпкерлер болсын, бұл бидаймен айналысатын кәсіпкерлер болсын, олар бүгін үлкен проблемалар көріп жатыр. Сол үшін оларға меніңше субсидия тарапынан біз ерекше назар аударуымыз қажет. Мұндай олқылықтың барын кәсіпкерлердің өздері растайды. Президентпен кездескенде көкейіндегі түйткілдерін жеткізді, тиісті жауабын да алды. Нам нужно усовершенствовать, привести в порядок нашу политику в области предоставления субсидий. Біз субсидия саласындағы саясатымызды жетілдіріп, реттеуіміз керек. Аталған мәселеге жолдауымда арнайы тоқталдым. Бұл жерде бәрі айқын болуы керек. Болашақта субсидиялары мүлдем жойылып, оның орнына пайызы төмен несиелер болады деген пікір бар. Алайда қазіргі уақытта біз ауыл шаруашылығы тауарларын өндірушілерге көрсетілетін мұндай көмекті жалғастыра беруіміз керек. Бірақ президент дайын отандық өнімді экспорттаудағы тарифтік саясатқа алаңдаулы. Өйткені бізде ұнның экспортқа шығарылу көлемі төмендеп кеткен. Мы традиционно поставляем муку на рынке Узбекистана, Туркменистана, Афганистана. Біз дәстүрлі түрде Өзбекстан, Түркменстан, Ауғанстан елдерінің нарығына ұн жеткіземіз. Жалпы үкімет сауда министрлігі тарифті реттеу мәселесімен нақты айналысуға тиіс. Үкімет келешекте астыққа экспорт салығын енгізу мәселесін көтеріп отыр. Бірақ қазір қалыптасқан ахуалды ескере отырып, бұған әлі ерте деп ойлаймын. Сондықтан тауар өндірушілерге, әсіресе ұн шығаратын кәсіпкерлер үшін субсидия механизмін қайта іске қосуымыз керек. Шаруалардың айтуынша, теріскейде техниканың кем-кетігі аз емес. Егіске салатын комбайн трактордың 76% тозған. Бірақ олқылықтың орнын толтырудың орайы келіп тұр. Немістің әйгілі класс компаниясы шығаратын көліктер енді Петропавлда құрастырылатын болды. Ауыл шаруашылық техникаларын құрастыратын зауытты ашпас бұрын біз өңірдің климаттық жағдайын ескердік. Яғни осы жақтың ерекшеліктеріне сай келетін, шаруалардың жұмысын жеңілдететін көліктерді шығаруға мән бердік. Жаңадан ашылған зауытты президент барып көрді. Зауыт басшылығы жыл соңына дейін 90 комбайн құрастырамыз деп отыр. Класс обязательно должен прийти на наш рынок. Класс өнімдерінің Қазақстан нарығына келуі бұл үлкен жетістік. Бұны өте ірі инвестициялық оқиға деуге болады. Өйткені компанияның халықаралық беделі жоғары. Германиялық концернмен ұзақ мерзімді ынтымақтастық орнатуға жет. Кластың комбайны арзанқол техниканың қатарынан емес, әрқайсысы 120-130 миллион теңгенің төңірегінде. Бірақ кәсіпорын Қызылжар арнайы экономикалық аймағына кіргендіктен шаруалар оны жарты бағасына сатып ала алады. Арнайы экономикалық аймақ деп отырғанымыз өнімі экспортқа бағытталған кәсіпорындардың басын біріктіретін құрылым. Алагеум электрик компаниясы да соның құрамында. Жылына 13 мың трансформатор шығарамыз дейді. Оның 98% сыртқа сатылады. Кәсіпорынға жас мамандар ауадай қажет, өйткені жаңа зауыт тек заманауи әдіспен жұмыс істейді. Сондықтан серпін бағдарламасымен білім алған 30-дан астам студентті жұмысқа тартып отыр. Біз шығарған трансформаторды пайдаланбайтын сала жоқ. Бұл трансформатор қуаттылығы 3 немесе 4 үйді электр жарығын беруге жетеді. Өңірде кәсіпорындар көптеп ашылса, жаңа жұмыс орны пайда болады деген сөз. Биыл бұл көрсеткіш еселене түспекші. 9 мыңнан аса жаңа жұмыс орны ашылды. Жыл соңына дейін 12 мың жаңа жұмыс орны ашылатын болады. Пандемияға қарамастан облыс экономикасының негізгі саласында өсім қамтамасыз етілді. Солтүстік Қазақстанда ауыл шаруашылығын алға сүйрейтін негізгі нысандар орналасқан. Сондықтан бұл өңір биліктің назарынан тыс қалмайтынын айтты президент. Ал ала жаздай тыным таппаған шаруалардың маңдай терінің нәтижесі кеудесіне марапат боп қадалуы керек. Работайте дальше. Будем помогать. Как говорится, Родина не забудет своих героев. Спасибо. Готовьте грудь для орденов. Шынар Асанқызы, Әлібек Әлиев, Дулат Ентебеков, Алмас Омарғалиев, президент телерадио кешенінің көмегімен жеті күн солтүстік Қазақстан облысынан.